Ол Нұржан көп қабатты үйдің ең жоғарында тұрады. Оған өзінің үйі қатты ұнайтын. Тек өзін мазалайтын бір нәрсе бар еді. Ол жедел саты, яғни лифт. Мұндағы лифт қарапайым ғана, өздеріңіз көріп жүргендей. Тек 12 мен 1 аралығынан басқа кезде. Алғашында бұл жайында ешкім білмеді. Алайда сағат тура 12:30-да сол үйдің тұрғындары топтық чатқа былай деп жазды. Келесі күні Нұржан лифтіде өлі күйінде табылды. Оған не болғанын ешкім білмейді. Алғашында бәрі лифтіге мінуге қорқып қалды. Уақыт өте келе бәрі ұмытылғаннан кейін Нұржанның өлімі жай ғана қайғылы оқиға болып қалды. Кештердің бірінде Арман деген жігіт отырыста болып, үйіне түннің бір уағында келеді. Арман баспалдаққа мінуге ерінген соң лифтіні шақырады және оны күтіп тұрды. Достар, егер видео ұнаса, қолдап кетіңіздер. Жақсы лайк жинаса, екінші бөлімін салатын боламын.